Волоколамск тас жолы. Жыртқыш құстарды осылай аулайды. Бірінші бөлім. Шаруашылық взводына Пономаревқа соғып, оған Горюны арқылы Москваға баратын кез келген машинаны тоқтатып, жаралыларды отырғызып жіберуді бұйырдым да штабқа қарай оралдым. Келсем, кереует шетінде өзім шығып кеткен кездегідей тықыршып Толстунов отыр. Үстелден лып етіп Рахимов көтерілді. Оның аузынан баяндауға рұқсат етіңіз дейтіндей емеурін белгісі байқалмайды. Бір қарағаннан ақ түсіндім. Ешбір жаңалық жоқ. Заевпен арада байланыс орнатылмаған. Филимоновтың ротасы бекінген меже әлі де миномет астында. Рахимовқа отыр деп ымдадым да өзім креслома жайғастым. Құлағымнан Голубцовтың қырылдаған үні кетпей қойды. Я, станцияны ұстап тұра алмаймын. Минометтер сарбаздарымды шетінен ақ біртіндеп жусатып бітеді. Бұлайша қорғану, шетті қолдан беру деген сөз. Бүгін болмаса, ертең айырыламыз. Қаншалықты толғансаң да, төніп тұрған ажалдың алдын алатындай дәрмен жоқ. Біздің қазақта жүрегің жарылар болса тарс кетсін деген мақал бар. Қашып құтыла алмайтын қияпатты күтіп, қимылсыз отыру жанымды күйзелтіп, өзегімді өртеді. Мәсісін киіп, Вахитов келіп кірген. Жолдас комбат, түскі ас даяр тұр. Ішпеймін, кете бер. Штабымның асқа менсіз отырмайтынын білемін. Толстунов пен Рахимовтың аш жүргені де мәлім. Бірақ дәл осы сәтте тамақ жайын ойлауға шамам жоқ еді. Тағы бірнеше минут үнсіз отырдық. Рахимов генерал хабарласпады ма? Жоқ, байланыс желісі үзілген, жолдас комбат. Біздің армияда байланыс үшін жоғарыдан төмен қарай жауап беру қағидасы қалыптасқанды. Яғни, өз қарауындағылармен жалғастыратын желінің мүлтіксіз жұмыс істеуіне ең алдымен бастық мүдделі. Әйткенмен Тимошинді шақырып алдым. Бір жауынгеріңді жіберіп, Шишкинадағы байланыс желісінің үзігін табуға жәрдемдес. Құп болады. Екі қайыс бауын бойына қона қалған теп-тегіс шинеліне айқастыра тағып, сұрғылт құлақшын маңдайында жарқыраған қызыл жұлдызын тура кеңсірігінің үстіне дәлдеп әскери формасын қатаң тәртіппен киген Тимошин менің жөнел деген сөзімді күтіп тұр. Мен одан, Заевқа кеткен адамдардан дерек бар ма? Деп сұрадым. Ешбір хабар жоқ, жолдас комбат. Тағы біреуді жібер оған. Орындауға рұқсат етіңіз. Иә, бар. Тимошин кілт бұрылып соңынан есікті тық еткізіп ақырын жапты да бөлмеден ғайып болды. Тағы да қызғылт түсті имек тұмсық құстарды үн-түнсіз шоламын. Заев, не болды екен? Ротасы не күйде? Кенеттен бет-аузын жирен түк басып, үңірейген әйнексіз жақтауға маңдайын тіреген күйі, қабағын түксиіп, маған тесірейе қарап тұрған кескіні көз алдыма келді. Дивизияның әскери трибуналы үйінің қасынан оны осындай кейіпте көргенменді. Өз-өзіме қатыгездік жасау қолымнан келер меді? Менің де басыма дәл сол күн туама? Қырын бағам, жағамда петлицам, құлақшынымда жұлдызым жоқ. Суық үйдің терезесі жақтауын сығымдай ұстап, тесілеп қарап тұрар ма екенмін. Екінші бөлім. Станцияның қолдан беруге бекіне бастағанымды нақ сол сәтте анық сезіндім. Жоқ, құқығым жоқ ондайға. Құлағымда Звягиннің осы шептен бір адым артқа шегіну сатқындық, қылмыскерлік болып саналады деп гүрілдеген қатқыл даусы күңгірлейді. Жоқ, ондай қылмысқа бара алмаспын. Адамдарымнан айырылсам да, шепті ұстап тұра алмасам да, ар-намысқа кір жұқтырмаймын. Бірақ шепті 20-сына дейін ұстап тұру туралы жалғыз ғана соңғы борышымды өтей алмасам, менің ар-намысым кімге қажет? Ұстай алмаймын. Қазір бұл айқын болды. Панфиловтың Алматыдағы бір кеште. Батальонмен бірге өлу дейсіз бе?
10-20-30 шайқасты бастан өткеріңіз, тек батальонды аман сақтап қала біліңіз, деген сөзін Мәскеу түбіндегі майдандарда талай еске алып едім. Бұл жолы да қайтадан ойға оралды. Алайда біздің генерал алдыңғы күні сізге ауыр болады, өте ауыр, деп қалды емес пе? Мұны міндетті толық түсінген кезімде барып бірақ айтқан. Жолдас генерал, енді не істеймін? Қандай шешім қабылдаймын? Мен тапсырманы орындай алмайтын болдым ғой. Орнымнан тұрдым да, ерсілі-қарсылы жүріп, Рахимовтың қолымен өзіміздің штабтық қағаз шаруашылығы ұқыпты реттелген үстел қасына тоқтадым. Картаға үңілемін. Міне, жіңішке көлбеу жіп секілді темір жол таңбасының түбіне үріккен қойдай бір шоғыр болып орналаса қалған бірнеше қара белгі. Матренино станциясы мен жапсарлас поселке. Матренино маңындағы жазық даланы жер-жерден жасыл орман белгілері қоршап тұр. Немістер орман арасында, оларға оғымыз жетпейді, теп-тегіс. Ашық алаңдамыз. Тегінде менің де қалың ағаш іргесін сағалап, қорғаныс шебін орман жегіне орналастыруым керек беді. Онда поселке айналасын нысанада ұстап, алаң төңірегін оқпен кесіп тастар едік-ау. Енді өкінгеннен пайда не? Бәрі де кеш. Дегенмен көкейімде бұлыңғыр бір үміт сәулесі қылаңытқан. Егер Филимоновке станцияны тастап кет деп бұйырсам, оның ротасы жолды мына орман жиегіне оқпен қорғап, немісті әрі қарай жылжытпай қоймай ма? Ал осының сәті түсер ме екен? Түсуі әбден мүмкін. Жоқ, станцияны қалдырып кете алмаймын. Ондай бұйрық беруге қақым жоқ. Бірақ басқа не амал бар? Қол қусырып істің ақырын күтіп отыра бермекпін бе? Телефоншыға айттым. Дивизия штабы жауап қайтарар ма екен, тексерші. Телефоншы дивизия штабының шартты атын атап ұзақ айқайлады. Айтпаса да түсінікті еді. Жауап жоқ. Ол тырс еткен дыбыс жоқ, тым-тырыс, жолдас комбат, деп мәлімдеді. Мен телефоншының аузынан әлдеқалай шығып кеткен осынау сөзді іштей қайталадым. Тым-тырыс. Расымен солай болғаны ма? Үстел үстіндегі көп қағаздың арасында жатқан қызыл устав кітапшасын жұлып алып парақтадым. Кенет Панфилов қарындашпен түсірген 3 сызыққа көңіл аударды. Асты таңбаланған жолдарға көз жүгірсем, жаудың көзін жоюға ұмтылғанымен мақсатына жете алмаған адамды емес, жауапкершіліктен қорқып, әрекет етпей, ең шешуші сәтте барлық күш құралды жеңіске жету жолына жұмсамаған адамды жазғыру керек, делініпті. Оқыдым да кітапшаны орнына қойдым. Бұл шешімге келген мезет еді. Телефон тұтқасын көтеріп Филимоновты шақырдым. Ефим Ефимыч, сен бе? Жағдай қалай? Дөпелетіп ұрып жатыр, тәрізі көп ұзамай тағы өңмеңдейтін шығар. Жермен жексен қылып таптап өте шыққысы келетін сияқты. Менің бұйрығымды тыңда. Егер баса көктеп жететін болса, атудың қажеті жоқ. Қалай? Не дейсіз? Атпау керек, немістің қалағаны болсын. Станцияны беріп кет. 3 бөлім. Станцияны беріп кет, деп қайталадым мен. Абдырау, қорғалақтаудың бәрі өзім аттап өткен табалдырық сыртында қалып үлгерді. Мұның бұйрыққа қайшы бүйтуге қақың жоқ деп сақтандырған ішкі үнімде тұншығып барып өшкен. Әскери адамдарға, әріптес бауырларға мұндай шешімге келместен бұрын 5 келі салмақ жоғалтып, 5 жасқа қартаюға тура келетінін түсіндірудің қажеті болмас. Телефон тұтқасынан «Қалай дедіңіз, түсінбей қалдым» деген дауыс естілді. Қағыс естідім деп ойлап қалдың ба? Айтқаным айтқан, беріп кет, көпірге қарай қаш, сонда жиналыңдар. Жолдас комбат, өзіңіз не айтып тұрсыз? Біз тойтара бастадық қой, әлі де болса төтеп береміз, ал сіз қолдан бере салмақшысыз. Мен... Бұл Филимоновтың бас көтеруі еді. Кәнігі командир, коммунист, шекарашының жүрегі аузына тығылып буырқанып шыға келген.
шепті бере салу қылмыс екенін генерал-лейтенант Звягин дәл соған айтты ғой. Қаны басына шауып, тұтыққан Филимоновтың сөзін аяқтауға мұрша бермедім. Менің бұйрығымды естідіңіз бе? Қайталаңыз. Үндемейді. Филимонов бұйрықты қайталар емес. Қайталаңыз. Филимонов амалсыздан жауап қатты. Станцияны беріп кет дедіңіз. Иә, көпірге қарай безе қашу керек. Құп болады. Құп болса құп болсын. Тұтқаны тастай салдым. Дәл сол сәтте құлақшыны мен шинелін киіп талайдан сақадай сай отырған Толстунов үн-түнсіз орнынан тұрып есікке қарай беттеді. Мен онымен де өзгелермен де пікір алыспай, дара бастық командир ретінде бұйрық берген едім. Қайда барасың? Деп сұрадым мен. Матренинаға. Ол бұдан әрі бір ауыз ләм демеді. Бір мезет оның жон арқасына қадала қарадым. Қадамы нық, салмақты. Міне, комиссардың жүрісі деген ой келді. Артынан есік тарс етіп жабылды. Тағы да бір минуттай үнсіз тұрдым. Бұл күн қалай бітер екен? Заевтың ротасы қайтты. Матренинадағы ұрыстың аяғы не болды? Жылт еткен бұлдыр үмітім алдап кетпей ме? Бүгінгі кешті қалай, қай жерде өткіземін? Тұтқында ма? Сот алдында ма? Не болса да даярмын. Ар алдында тазамын. Өз борышыма, ұжданыма адалмын. Намыс пен үрей. Иә, әркім біле бермейтіндей басқару мен жауапкершіліктің устав кітапшасының бетінде Панфилов қарындашпен белгілеген жолдарда айтылған жауапкершіліктің айрықша үрейі. Намыс пен қорқыныш. Осы екеуінің көкейімде қалай тайталасқанын түйсінерсіз. Рахимовқа қараймын. Ал, рақым баласы, станцияны береміз. Мүмкін батальонды менің орныма сенің басқаруыңа тура келер. Әдепті Рахимов жағдайға сай көңіл жұбатарлық бірдеңе айтпақ еді. Оны емеурінмен тоқтаттым. Егер менің орныма басқаруыңа тура келсе, жауынгерлерің бар. Олар тірі тұрғанда соғысуға әбден болады. 4-ші бөлім. Мен Құдайдан дивизия штабымен байланыс көпке дейін қалпына келтірілмесе екен деп тіледім. Әуелі діттеген ойым іске ассын, одан кейінгі жағдайды мәлімдей жатамын. Бірақ бәрібір телефоншыға кейимін. Неге қалғып отырсың? Шақырсайшы Заевты. Дивизия штабында шақыр. Олар жолдас комбат өздері-ақ әлдеқашан бір белгі берер еді ғой. Білгішсің бе? Бұйырылды ма? Шақыр. Бөлмеде шартты сөздер, шақыру белгілері тағы да толассыз қайталана бастаған. Заевтың жауап қайтаратын түрі жоқ. Дивизия штабының байланыс желісі де жалғанбаған күйінде қалды. Рахимовқа айттым. Матренинаға тарт. Көпір маңайынан бақылау жүргізетін ыңғайлы орын таңдап ал. Сонда телефон аппаратын ала барды. Көрген білгеніңді маған хабарлап отыр. Рота тырағайлап қашып барып, көпір түбінде жиналуға тиісті. Түсіндің бе? Иә, құп болады, жолдас комбат. Рахимов қосалқы далалық телефондары қорабының бірін қолдығына қысып алып, шығып кетті. Оның мәлімдемелері арқылы жағдайды өз көзіммен көргендей боламын. Бәрін мейлінше дәл баяндайды. 1 минуттен кейін оның атқа ырғып мініп құйғыта жөнелгенін терезеден көрдім. Міне, енді қасымда Рахимов та жоқ. Өзімнің бармаған себебім не? Біріншіден тораптың бәріне, бүкіл батальон қорғанысы үшін жауапты едім. Бұған қоса алдыда тағы бір арпалысқа түсуім қажет. Генералмен сөйлесемін. Оған жағдайды қалай мәлімдеймін? Шынымды қалай айтамын? Келісімін береме жоқ па? Жоқ әлде? Осы әлденің бет аулақ. Рахимов ақыры шауып жеткен секілді. Телефоны желіге қосылды. Не көріп тұрсың? Жау шепті мина астына алыпты. Соққысы тым қатты ма? Я, жарылыс тоғыластар емес. Мен Филимоновты шақырып, оны желідегі Рахимовпен тілдестірдім. Рахимов, сөзімізді естіп тұрсың ба? Я, Филимонов, менің бұйрығымды жауынгерлерге жеткізген шығарсың. Әлі жеткізген жоқпын, үлгер алмадым, жолдас комбат. Ах, сенің...
Мен тегі барлық ұрыс күндерінің ішінде алғаш рет оның шешесі мен әжесін ауызға алған шығармын. Егер сенің осылай жасауға батылың жеткен болса, әскери бұйрықты орындамағаның үшін Рахимовты жіберіп табанды жайратып тастаймын. Рахимов, естіп тұрсың ба? Сөзге келместен сазайын бер. Филимонов, естідің бе? Филимонов күмілжіп, зорға сөйледі. Я. Кенет мембранадан тағы бір дауыс шыққан. Жолдас комбат. Толстунов қосылған екен. Ол неге екені белгісіз ресми түрде жолдас комбат деді. Мені ешқашан бұлай атап көрмеген сияқты еді. Жолдас комбат, мен лейтенант Филимоновтың қасындамын. Сіздің бұйрығыңыз орындалды. Толстунов бұл сөзді нығыздап анық айтты. Божжанов қайда деп сұрадым мен. Ол да осында шепте. Өз қолыңа ал, Федор Дмитриевич, сен мынау. Мен қолайлы сөз іздеп мүдіріп қалдым. Маневрді дегенім дұрыс па? Жоқ, алыста жылтылдаған үміт сәулесін әзірге маневр дей алмаспын. Орғу әрекетін өзің жүргіз. Тізгінге ие бол, істі Божжановпен бірге атқар. Неге? Мұны рота командирінің өзі атқарады. Оның орнын алмастыра алмаймын. Осылайша Толстунов менің жаңсақтығымды ақырын ғана байқатпай түзете қойды. Оны мен іштей келістім. Тықыршып Рахимовтың хабарын күтемін. Немістер шабуылын тезірек бастаса екен. Егер жүрек жарылар болса, тарс кеткені жақсы. Панфилов телефон соққанша станцияны беріп үлгерсе тамаша болар еді. Тек оған не айтамын? Ойымды қалай жеткіземін? 5 бөлім. Құдай менің тілегіме құлақ аспады. Телефоншы, жолдас комбат, дивизия штабы қосылды, деп қуана дауыстаған. Ал енді Панфиловқа ағымнан жарылып, бүкіл шындығымды жайып салатын кез келді. Бірақ іс жүзеге асқан жоқ. Станцияны беріп үлгермегенбіз. Генералды қос. Қолма қол ғой, жолдас комбат. Генерал телефонда, жолдас комбат. Тұтқаны алдым. Бұл өзі құдды шойыннан қойғандай ауырлап кеткен секілденді. Күтпеген жерден мембранадан Звягиннің дауысы естілді. Сөйлеп тұрған кім? Амдырап қалдым. Өз шешімімді бүкпесіз баяндасам деп алып ұшқан көңілім су сепкендей басылды. Зәрем ұшты. Станцияны неміске беруден қорықпасам да, ар-намыстан айырылудан қаймықпасам да, Звягиннің алдында тосылдым. Шынымды айтуға батылым жетпеді. Мәлімдеп тұрған аға лейтенант Момышұлы. Қылыштың иесі ме? Жағдайыңыз қалай? Дұшпан Матренина станциясын басып алды. Тұтқадан не? Деген дауыс гүр ете түскен. Рота төтеп бере алмады. Сұрапыл соққы орасан шығынға ұшыратты. Сондықтан кім рұқсат етті сізге? Гүжілдеген дауыс құлақ жаратындай. Алайда Звягин сол бойда мәнерін өзгертіп, зілдене сөйледі. Басқару міндетін штаб бастығына өткізіп, дивизия штабына келіңіз. Басқаруды өткізе алмаймын, мұнда жалғызбын. Штаб бастығы келген бойда оған енді өзіңіздің батальон командирі емес екеніңізді мәлімдеңіз. Сөйтіп дереу дивизия штабына жөнеліңіз. Сізбен сонда сөйлесемін. Білмеймін, күн жарықта бара алар ма екенмін. Онда қараңғы түскенде келіңіз. Тұтқаны тастай салды. Құдайға шүкір. 3-4 сағаттай мұрсат алдым. Жаңағы абдыраудан ізде қалмаған. 1 минуттай сасқалақтадым ау. Ал бұдан кейінгі жағдай не болады? Оған қарайлауға уақытым жоқ. Мен енді өз ойымды іске асыруға құлшынып, сол ниеттің жалынына оранғандай едім. 6 бөлім. Рахимов қайтадан телефон соқты. Жолдас комбат. Немістер шабуылға шықты. Біздің адамдар қайтты. Қашты, алды артқа қарамай безіп барады. Рахимов мұны ұстамдылықпен салқын жеткізді. Ал егер сіз осы көріністі суреттер болсаңыз, жұрттың тізгін бермей бейберекет жан ұшыра зытқанын байқатқаныңыз жөн. Солдат халін түсініңіз. Күні бойы таяз, сіз окопта ажал сепкен оқпен жан түршіктіре көуілдеген минадан қорғанып, күрсілдеген жарылысты жан жаққа шашырай ұшқан темір жаңқасының ызыңын естіп,
шұңқырдың түбі мен іргесіне жабысқан сәтте амалсыздан поселкеге қарай жер бауырлап қыбырлап бара жатқан жаралыларды, дәкеге сіңген қандағын көресің. Сол жарықшақтың бірі әне-міне өз денеңе қадалатынын тітіркене күтесің. Жүйкеңнің ширыққаны соншалықты окобынан кейін серпілген бөлімше командирінің, взвод командирінің артқа деген жалғыз ғана өктеміні, тәртіп пен борыш түйсігі санаңа сіңірген құрсаудан лезде босатады да адамды табиғи түрде әлгі тозақтан ытқытып шығарып безе қаштырады. Өзіңізді шектемеңіз. Жұрттың кеуде кере тыныстап алып, мына жерден қалайда тезірек жоғалуға ұмтылып, топалаң тигендей апыр-топыр дүрліге қашуы көрінісін мейлінше дәл бейнелейтін бояуды аямаңыз. Рахимовтың мәлімдеуі арқылы қашқан тобырдың қимылын бағып отырмын. Жауынгерлер көпірге тақалды. Мығым денелі Толстунов өзінің атақшенінен қысылмай-ақ жұрттың көбін басып озып алға шығып көшбасшыға айналды. Менің адамдарым көпірге жеткенде тоқтай қояма? Көздері алақтап еліре қашқан бұлар мына екпінмен орман арасына тарап кетіп жүрмей ме? Тоқтады-ау. Өз взводтары мен бөлімшелерінен адасып қалды. Әйткенмен іркілді, командаға құлақ асты. Біреуі әлсіреп құлады, екіншісі дымы құрып отыра кетті. Шырша қатары тығыз біткен көпір асты мен темір жол төсемесі тұсынан бірде-бір мина, бірде-бір оқ жетіп жатқан жоқ. Рахимовтың мәліметін әрі қарай тыңдаймын. Немістер тобының алдыңғы легі станцияны алып үлгерген екен. Бұдан соң қалғандары да рота-ротасымен поселкеге кіре бастапты. Одан қырдағы жұқа қарды таптап, пулеметпен қаруланған бірнеше мотоцикл өткен. Телефон тағы ызылдады. Бұл жолы хабарласқан Панфилов еді. Жолдас Момышұлы, сізде не жағдай болып жатыр? Станцияны беріп кеттім. Мұныңыз қалай, неге? Сым желісі арқылы Панфиловтың қырылдаған үні қазір әдеттегіден айқын естілген. Бірден аңғардым, қатты ренжіп күйініп тұр. Жұрт бейберекет қашты, өзім солай бұйырдым. Сіз солай бұйырдыңыз ба? Иә, әйтпесе ротадан айырылар едім. Әрі қарай қайтпексіз, не ойлағаныңыз бар? Енді не істейсіз? Қарсы шабуыл жасамақпын. Станцияны қарсы шабуыл арқылы қайтарып алуға рұқсат етіңіз, жолдас генерал. Қазір ғана майдан даласынан тұра қашқан жұрттың қарсы шабуылға беттей алмайтынын түсінетіндей сауатыңыз жеткілікті емес пе? Қалай дегенмен үмітсіз емеспін, жолдас генерал. Ойыма Панфилов айтқан нақыл сөз оралды. Мен соны қайталадым. Үміт оты жан жылытады. Әрекеттеніп көруге мұрсат беріңіз. Көріңіз. Әйткенмен даусында күмән бар. Ал жолды оқпен ұстап тұра аласыз ба? Иә. Генерал 1 минуттай үнсіз қалды. Белгі жақтан не хабар бар? Байланыс жоқ, хабаршылар жіберілді. Мен Панфилов Звягиннің бұйрығы туралы тым құрыса бір ауыз сөз айтар деп күтіп едім. Иә, ол, өзіңізді кешке көремін ғой, көріскенше, деді. Бәрі де түсінікті тын. Армия қолбасшысы орынбасарының бұйрығын орындаған жөн. Саудаң бітті, бауыржан. Басшылықты өткіз. Амал не? Жазмыштан озмыш жоқ. 7 бөлім. Рахимов маған көрген білгенін дұшпан туралы да көпір түбіндегі біздің тұрақ жайындағы да хабарын жалғастыра берді. Немістер поселкені алып үйді-үйге тарапты. Бұдан соң басқыншылардың ойраны ұзамай басталып та кеткен. Рахимов гитлерлік армияның қағидасы туралы біздің естіп оқып жүретін жайттерімізге енді тікелей өзі куә болып отыр. Елді мекенді алдың ба, бүкіл бағалы дүние мен қыз-қырқынның бәрі сенікі. Деревняға баса көктеп кірген неміс солдатының қарақшылығына ешбір шек қойылмайды. Тұрғындардың бір бөлігі жан-жануары тұрған қора қопсысы мен жертөлесін, терезе жақтаулары өрнектелген әйнек террасалы әсем үйлерін тастап кете алмаған.
Матренинаның мұндай тұрғындары шағын ас үйлеріне, еден астындағы ұраларға, пеш тасасына жасырынады. Немістің көк-жасыл шинелді қарулы адамдары бөгелмей, тауық қаз, торай аулауға кіріскен. Рахимов, Филимоновқа айт, жұртты жинап тәртіпке келтірсін. Жұрт жиналған, жолдас комбат, немістер не істеп жатыр? Қыздарды қуалап, үй-үйдегі құс пен торайды атқылап жүр. Жақсы, тамаша, керемет. Жолдас комбат, не дедіңіз? Тәрізі, Рахимов комбат есінен ауысқаннан саума деп таңырқаса керек. Әйтеуір ниетімді сәлден кейін түсіне бастады. Келген жау бетімен жайылып, жұртты тонауға құнықса несі жаман? Рахимов мән-жайды баяндаған сайын көңілімді шаттық кернейді. Жиіркене отырып, қуанады екенсің. Сөйтіп жалғыз үмітім ақталайын деді. Мен, сарбаздар темірі жол төсемінің тасасына жатып бақыласын да, деп бұйырдым. Арада біраз өткенде Рахимов қысқаша мәлімдеді. Рота тәртіпке келтірілді, жолдас комбат. Жауынгерлердің саны қанша? Шамамен 120-дай. Немістер не істеп жатыр? Тауық пен шошқаның ішек қарнын ақтарып болып қалған шығар. Енді қазір табаға салып қуырады-ау. Күте тұрайық, тұмсығы қызарғанша тосайық. Түсінемін, жолдас комбат. Міне, енді ғана ол не көздегенімді ұқты. Жыртқыш құсты қалай аулайтынын білесіз бе? Рахимов Орта Азияның тау-тас салқар сақарасының перзенті ретінде мұны жақсы білетін. Жыртқыш құс өлген жемтігінің етін тұмсығымен жұмалап, құмарлана шоқуға кіріседі. Ыстық қан біртіндеп масайтады. Құстың тойымсыздығы сонша, барған сайын тұмсығын терең батырып, қып-қызыл қанға бөгеді. Қанатты қарақшы осылайша оңы мен солына қарауды ұмытып, сақтық түйсігінен айырылады. Міне, оны тұмсықты жас етке түбіне дейін матырған сәтінде бас салып қолға түсіресіз. Тек танауы қанға толықтай көміліп, әбден қызарғанша күткен жөн. Матренинаны басып алған жау тұмсығын құныға сұға түскен. Дұшпанның түсінігі қарапайым еді. Шыдай алмаған орыс тырағайлай безді, ал қашқан екен, енді қайтып оралмайды деп ойлады. Қарсы шабуыл туралы бұйрық бергім келіп, тыпыршып отырмын. Жоқ, азырақ шыдап оңтайлы сәтті күткен жөн. Рахимов, не жаңалық бар? Толстунов қайда? Осында, ротада, жолдас комбат. Бозжанов ше, ол да жауынгерлердің жанында. Ал, рақым баласы, менің бұйрығымды тыңда. 40 адамнан 3 топқа бөлініңдер. Бірін Толстунов, екіншісін Бозжанов, үшіншісін Филимонов бастасын. Орман жиегімен барып станцияны орасын. 3 жақтан лап қойсын. Жауынгерлерге винтовканы кедей ұстап, гранатаны ыңғайлап алып, уралап, айқайлап жүгірген бойда атып, алға қарай құстай ұш деу керек. Жолдас комбат, тұтқаны лейтенант Филимоновке беруге рұқсат етіңіз. Енді менің ағаттығымды Рахимов сыпайы ғана түзете қойды. Бізде өзіңіз білетіндей осындай дәстүр қалыптасқан. Мен айтпай қалған жайтты штаб бастығы еске салып отыратын еді. Әлбетте, рота командиріне арнап 1-2 ауыз жылы лебіз білдіргенім жөн ғой. Ефим Ефимыч, сен бісің? Рахимов өзіңе бұйрықты жеткізді ме? Бірақ бұл қалай болар екен, жолдас комбат? Онда тұтастай батальон тұр ғой. Я, сонда да талқанын шығарамыз. Басымда бір ой жылт етті. Бұған маневр мәнін алдын ала түсіндіргенім дұрыс қой. Бірақ бұрын осы амал-айла өзіме де аса айқын еместі. Сондықтан алдыңғы сөзді қайталадым. Талқан қыламыз, еш жиғызбаймыз. Қолдан келеді деп ойлайсыз ба, жолдас комбат? Филимонов сұрақ қоюды жалғастыра берді. Бірақ даусынан қуаныш лебі есіп тұр. Ұрыс сонысымен ұрыс емес пе? Қолдан келетіндей қылу керек. Әкесін танытамыз, Ефимушка. 3 топ құры, негізгі басшылық тізгіні өз қолыңда. Бозжанов пен Толстунов көмекшілерің. Ал, Ефимыч, жаратқан жар болсын. 8 бөлім. Аяқ тұсында жас шыбық қаулаған ағаштардың қапқара бітік қатары, шырша қалқаны,
Әзір көгере қоймаған емен, жалаңаш көк терек, ақ қайың сәл көлбеу жатқан темір жол маңайындағы қарлы алаңға жан-жақтан анталай қарайтындай. Станция жайларымен жапсарласып, поселкенің сәулетті, тіпті сонша сәнді дерліктей шағын үйлері жалғасады. Орман жиегі ара-арасында алыстай түссе, кей маңайда станцияға 200-250 метрдей жерде төніп тұр. Міне, 40 адамнан құрылған 3 отряд уралап, деревняға қарай лап қойды. Жүйткей зоолауға қар бөгет жасай алған жоқ. Қайта тығыздығы өте ыңғайлы, аздап қана жаншылып, аяқты серпіп жіберіп отырады. Немістер ес жиып үлгергенше біздің адамдар жүгіре жетіп тарпа бас салды. Рахимов бәрін түп-түгелімен мәлімдеп отыр. Енді ол сөзге сараңдығы былай қалып өзеурей сөйледі. Тұтқиылдан сап ете түскені сонша жолдас комбат алақтаған немістер қайда тығыларын білмей қалды. Бұл расында да төбеден жай түскендей сұрапыл соққыды. Қапиядағы әрекет естен тандырды. Тәрізі сұмдық үрей төсектен жұлып алған секілді. Кейбіреуі кителін ұстаған күйі сыртқа қарай көйлек дамбалшаң ытқып шықты. Мұндай хабарды тыңдаған сайын қыбың қанып, күлкі қысады, тіпті езу жия алмадым. Панфилов хабарласқан жоқ. Тегінде мазаламайын деген болу керек. Және кезі келгенше алаңдатпауды ұйғарған. Бірақ капитан Дорфман телефон соқты. Даусы қатқыл. Жағдайды баяндаңыз. Жауап бердім. Ештеңе айта алмаймын. Байланыс үзіліп қалды. Ештеңе біле алмай отырмын. Дереу қалпына келтіріңіз. Күн сайын Панфиловтан тәлім алып жүрген ол өзінің дереу деген сөзін лезде жөндеді. 15 минуттен кейін ахуалды анықтаңыз. Сөзін сыпайы аяқтаған. Және байланысты қалпына келтіру үшін барлық шараны қолданыңыз. Құп болады. Қайтадан Рахимовпен сөйлестім. Ал, рақым баласы, баянда. Іреп сойған қанды қасап жолдас комбат немістердің сау қалғаны станциядан безе қашты. Тым-тырақай, әркім өз жанын сауғалап кетті. Жолдас комбат, бұлар көп-ақ екен. Орманға қарай жөнеді. Темір жол төсемесі бағытына кең алқапқа тартты. Ал, біздің адамдар ше, өкшелеп қуып, тырқырата қуып барады. 9 бөлім. Соңынан көрген білгендердің айтуы арқылы бұл айқастың барлық көріністері мейлінше айқындала түскен. Тосыннан жетіп келіп, екілене өш алуға кіріскен қызыл әскерлердің бет қаратпай қатты ширыққаны түсінікті. Ыза буып, ешбір командасыз-ақ қашқандардың қыр соңынан қалар емес. Біздің адамдар жауды жүгірген бойда тейсін тимесін бытырлата атып, сүріне жығылып, дүрмекке ілесе алмағандарын аяусыз жайрата берді. Мені байланыс желісі енді поселкеге ауысып үлгерген Рахимовпен жалғастырып тұр. Рахимов, станцияға ең құрығанда ротаның жартысын қайтар. Бышырамаңдар, әлде бір күтпеген жағдай аяғымызды аспаннан келтіруі мүмкін. Мүлде дәрменсізбін, жолдас комбат, бәрі немістердің соңында жүр, тіпті Филимонов та. Байланысшы жібер, тоқтат, қайтар. Далада қашқан жаудың жолындағы кең жолақтың ана тұс, мына тұсы өлген адамдарға үйіліп қалыпты. Көбі шинелсіз. Немістің сұрғылт кителін киген немесе іш көйлекшең. Мұны Рахимовтың мәлімдеуі арқылы білдім. Қайталап айтайын, 2 сағат бұрын бізде алды артқа қарамай топырлай қаштық. Алайда біздің зытуымыз алдын ала ойластырылып, бұйрық бойынша жасалған әрекет еді. Ал жау ақыл естен ажырап, үрейлене безді. Екеуінің айырмашылығы бар. Дұшпан дүрліге қашқан сәтте оның соңына түскен ең жасқаншақ балаң солдаттың өзі айбарланып кетеді. Тобырға айналған неміс бөлімімен бірге басқару тізгінінен айырылған осы батальонның еңгезердей жалаңбас командирі де детектеп бара жатыр еді. Ол пистолетін сермеп, өз адамдарын тоқтатып, бетті бізге қарсы бұруға әрекеніп, «Хальт!» деп ышқынады. Өздері әлі де аз еместін.
Алайда командирдің билігі мен оның тоқта деген айқайы үркітіп қорқытуы тіпті бәлкім әлгілерді әмірге құлақ аспағаны үшін жүгіре жүріп желке тұстан атуының өзі әсер етуден қалғанды. Бізден кешегі мәскеулік оқушы қатарға жаңа қосылған жауынгер Строшкин алға озып шығады. Есіңізде ме? Ол біздің әңгімемізде бір жылт ете қалатын. Кеш қарсаңында қызыл әскерлер сірескен тоң жерді қазып жатқан шақта, мұндай окоппен жан сақтай аламыз ба? Деп күңк ететіні бар. Міне, сол балғын жігіт Строшкин темір жол төсемі беткейінде капитанды қуып жетіпті. Қашып бара жатқан көкжал бөріні бір жасар иттің өзі құлақ шекемен желкеден ала түсетінін аңшылар жақсы біледі. Строшкин де осыны істейді. Арлан қасқырға тап беріп бас салады. Жігіттің қолында найзалы винтовкасы бола тұра тегі үстемдік құмарлығы билеп батылданып еліріп кетсе керек. Әлгінің шинелінің етегіне жармасып жұлқа тартады. Дүлей күш иесі, нағыз тіс қаққан капитан, түбіт мұрты жаңа тебіндеген талдырмаш балаң жасқа жалт бұрылып қолындағы оғы таусылған пистолетін лақтырып жібереді де Строшкинді жығып салып қылқындыра бастайды. Жанталаса тырбанған Строшкин мынаны неге атып салмадым деп ойлап үлгерген шығар. Жауынгерді опындырған бұл өкініш кеш еді. Әйткенмен жан беру оңай ма? Жұлқына ышқынып тізесімен бұттың арасынан бір тебеді. Беткейдің тіктігі де жәрдемдескендей, қалталақтаған неміс бойын игере алмай қалады. Екеуі ұмар-жұмар төмен қарай домалайды. Мәскеулік сырғып бара жатып лып етіп кері аударылады да немісті оңдырмай көзден сүзеді. Капитан ауырсына өкіріп бетін басқан сәтте Строшкинді атып тұрып винтовкасына ұмтылады. Осы уақытта біздің адамдар да көмекке келіп үлгергенді. Бұл кезде мүлде өзге жанға, нағыз айбатты батырға айналған Строшкин ақырып та жібереді. Тимеңдер бұған, мен ұстадым мұны. Ол тұтқынның қалтасын ақтарып көріп, жорық сөмкесін тартып алып, анадайда жатқан пистолет парабеллумды көтеріп, өз белбеуіне қыстырады. Сөйтеді де жүзін қан жуып ыңырсыған капитанды Матренинаға қарай айдайды. Басқа сарбаздар да орала бастаған тын. Строшкин тұтқынын тоқтатып келе жатқандарды күтіп тұрады. Қылдырықтай түбіт мұрт жігіттің ерленіп алғаны сонша әлгілерге жекіріп қалыпты. Сендерге кейін қайтуға кім рұқсат берді? Тек алға жүру керек. Сол кезде алыстан Филимонов айқай салған көрінеді. Строшкин, билік жүргізуіңді доғар. Сонау тез аралықта өткен шайқастың тағы бір шағын көрінісіне тоқтала кетейін. Неміс мотоциклшілері моторларын от алдырып деревнядан өздерінің бұрынғы келген іздерімен таяды. Былай боларын соғыстан бұрын мотоцикл жүргізген бөлімше командирі Курбанов алдын ала аңдап поселке шетінде әлгі тапталған жолды торуылдайды. Сөйтіп оңтайлы сәтті қалт жібермепті. Көліктерімен зытып бара жатқан 4 жүргізушіні асықпай саспай дәл көздеп жайпап салған. Тұтқаны ұстай отырып Рахимовтың мәліметтеріне ден қойдым. Өлік өте көп, жолдас комбат, есебі алынып жатыр. Тәрізі біз батальонның жартысынан көбін қырып салған сияқтымыз. Аман құтылғандары аз ғана. Олжамыз бар, түрлі құжаттар, жарамды пулеметтер, патрон, көптеген жеке қару-жарақ, мотоциклеттер, мина қоры, мол минометтер. Мені қуантқаны миномет. Жаудың өзімізді шептен қуып шыққан қаруы. Бұлар бұдан былай бізге қызмет етеді. Енді генералға хабарласуыма болатын шығар. Тек істі баппен, ұстаппен баяндау үшін алып ұшқан қуаныш желегін тиіп, аптығымды басуым қажет. 10-шы бөлім. Панфилов қайткенмен шыдай алмай өзі телефон соқты. Ал, жағдайыңыз қалай, жолдас Момышұлы? Мен ешбір асып таспауға тырысып оқиғаны қысқаша баяндадым. Филимоновтың ротасы үш жақтан ентелеп Матренинаға басып кірді. Неміс батальонының елеулі бөлігі жойылды. Қалғаны қашты. Батальон командирі қолға түсті. Панфилов қайран қалды. Қалай? Батальон командирі дейсіз бе? Дәл солай.
Оған қоса олжамыз бар: пулеметтер, минометтер, мотоциклеттер. Рота қазір станцияға қайта бекініп жатыр. Мәссаған, мұны тексердіңіз бе өзіңіз? Станцияда штаб бастығы лейтенант Рахимов жүр. Жолдас генерал, сол жақтан мәлімдеп отыр. Қазір өлген немістер мен қолға түскен олжаның есебі жүргізілуде. О, жолдас Момышұлы, бұл не дегеніңіз? Бұл дегеніңіз... Панфилов бөгелді. Енді генералдың да әлденендей асқақ сөзден тартынғаны аңғарылып тұр. Апырай, бұл күн бізге жаңаша сабақ үйретті. Барлық жауынгерлер мен командирлерге зор алғысымды жеткізіңіз. Құп, екінші рота не болды? Білмедім, жолдас генерал, әлі байланыс жоқ. Бәлкім орман арасында бытырап жүрген болар. О жаққа адамдар жіберіңіз. Қалайда арасына бір-екі политрук қосыңыз. Бышыраған жұрттың басын жинаған жөн. Осыны қаперге алыңыз, жолдас Момышұлы. Әрбір 10 солдаттың қадірін білейік. Әрбір 10 сарбаз жұдырықтай жұмылса, орасан күш. Құп болады, жіберемін. Біраз үнсіз қалған Панфилов: көріскенше, деді. Амал не, мұны да түсіндім. Шынын айтқанда енді басшылықты өткізбейтін шығармын. Сондықтан дивизия штабына баруымның қажеті болмас деп үміттенгенмін. Алайда Панфилов бұл жайында жақ ашпады. Расында да, бұйрық үлкен бастық тарапынан берілді ғой. Ендеше көз байланған бойда батальоннан шығып, қабағынан ызғар шашқан Звягиннің алдында тұруға тиістімін. Матренинадан Филимонов қоңырау шалды. Ол жаудың өлген адамдары есептеліп үлгергенін, 200-ден асатынын айтты. Бұл шайқастағы біздің шығын 18 жауынгер жараланыпты. Сәт сайын ат-арба, азық-түлік, офицер шамандандары, солдат жол қапшығы, парабеллумдер, дүрбілер, көптеген шоколад тақтасы, мол француз шарабы сияқты олжа қосылып жатқанын жеткізді. Француз шарабы ма? Деп қайталап сұрадым мен. Дәл солай, мұнда да жолдас комбат Строжкин ерекше көзге ілінді. Бір қарасам шөлмектегі бірдеңені аузынан ішіп келеді. Строжкин не істеп тұрсың десем, ол квас қой деп қояды. Сөйтті де бөтелкені мылтығының дүміне бір ұрып сындыра салды. Шыныға жапсырылған қағазын көрсем, Бургунд шарабы 1912 жыл деп жазылыпты. Тұтқадан Филимоновтың күлкісі естілді. Оның бұрын дәл бұлай күлгенін көрмеппін. Қатал мінезді кәнігі командирдің балаша шиқылдап, ішек сілесі қатқаны бір түрлі көрінді. Ефим Ефимыч, өзің қылғытып алғаннан саумысың? Жоқ, оған мұрша келер емес, кешке қарай дәм татармын. Байқа, жұртың ләйліп кетіп жүрмесін. Байқастаймын ғой, қазір жолдас комбат арбаларға жүк түйіп сізге жөнелтпекшіміз. Жолдас комбат, сабақ ұйымдастыруға рұқсат етіңіз. Қандай сабақ? Немістің пулемет, миномет сияқты қаруларын зерттемекшіміз. Жөн екен, Рахимовқа айт, алғашқы дәрісін өткізсін. Одан кейін штабқа барсын. Жұртқа жеткіз, генерал жауынгерлер мен командирлерге зор алғыс айтты. Филимонов саңқ етті. Құп болады, Совет одағына қызмет етеміз. Ол тағы да шынында, орынсыздау болса да, балаша сақылдап күлді. Тәрізі бастан өткерген жан күйзелісі осы күлкі арқылы шығып жатса керек. Заевтың тарапынан сақтан, оның өзінен хабар-ошары жоқ. Соның тұсынан кез келген сәтте немістер шыға келуі мүмкін. Жауынгерлерге ескер, түсінікті ме? Түсінікті, жолдас комбат. Толстуновты шақыр. Сол бойдақ тұтқадан таныс дауыс гүрі етті. Комбат? Федя, генерал бәріңе алғыс айтуды бұйырды. Ал сен бұған қосымша жеке жолдастық рахметімді қабыл ал, өз атымнан. Мұның не, Бауыржан, қажетіне? Жарайды, мұны осымен доғарайық. Енді әңгіме былай. Заевпен байланыс жоқ. Ең соңғы хабарында қоршап екі өкпеден қысып келеді деген. Одан бері 2 сағаттан аса уақыт өтті. Генерал орманға барып, сонда бытырап жүргендер болса жинап әкелуді тапсырды.
жаныңа Бозжановты және бірнеше жауынгерді ертіп алда белгі жаққа бет түзе. Сені күтемін, өзіңсіз батальоннан ешқайда кетпеймін. Қалай, қайда кетпекшісің? Оны сен оралған кезде айтармын. Жауға араңдап қалмауды ойластыр, әйтеуір өзіңді тосамын. Түсінікті, ал комбат, мен кеттім. 11 бөлім. Таза ауаға шығып, бірер минут әрі-бері қыдырыстап қайтқым келді. Бұлттар пердесінің тасасынан зорға көрінетін күн табағы орман төбесіне жақындап, сәл сарғыш тартып тұрса да, дала әлі жап-жарық екен. Бейберекет тарсылдаған дауылпаз үнінде шайқас дүбірі әзірге саябырлай қойған жоқ. Үстемелете күркіреген атыс көмескі дүмпу, мұнаралық қарудың қатты шаңқылы, танкіге қарсы зеңбіректердің балта тықылына ұқсас жұмсақ дыбысы, сақылдаған пулеметтер, алыстан талып естілетін мылтықтың сатыр-сұтыр сарыны әр тұсқа кезек ауысып, бір басылып, бір күшейіп, толқып тұр. Горюны алқаптарына оқта-текте жекелеген, бәлкім тіпті қаңғыған снарядтар түсіп жарлады. Оң жақ қанатта, алыстан, сирек, бірақ біркелкі ырғақпен күмпілдеген жарылыс үні естіледі. Тәрізі, дұшпан Панфилов штабы орналасқан Шишкино деревнясын үздіксіз атқылауға көшкен. Біраз сергіген соң мен қайтадан баспалдаққа көтеріліп, дәлізден өттім де, штаб бөлмесінің есігін аштым. Кірген бетте өзіме аңтарыла қараған телефоншы көзіме түсті. Жаңа ғана жуынып шайынып алған сияқты, бет аузы мұнтаздай таптаза. Ол атып тұрды. Қолыма телефон тұтқасын ұстатты. Жолдас комбат, желіде лейтенант Заев. Заев? Телефоншы күлім қағып басын шұлғи берді. Бізбен бірге күйзеліп, жаны шырқырап, ахуалды жіті түсініп жүрген адам ғой. Мен тұтқаны шап беріп ұстай алдым. Семен! Дегенде-ақ асығып аптыққан Заевтың сөйлеу мәнерін таныдым. Жолдас комбат, бір автомашина, 3 танкі, тягачымыз бар. Тұра тұр, қайдан сөйлеп тұрсың өзің? Белгі басынан, өз блиндажымнан, зеңбіректеріміз бар, байып шыға келдік, жолдас комбат. Менің арыстандарым, Совет одағының сайып қырандары. Өзіңізге мәлім. Заев біршама асқақтау, бірақ албырт, таза көңілден шығатын осындай тосын лебізге құмарақ еді. Бірақ мәлімдемесін тыңдағаныммен онша түсіне алмадым. Сонда да сөзін бөлмеуді ұйғарып ем, барынша ақтарылсын. Мән-жайға өз-ақ бір тірелер. Мен, жолдас комбат, аман қаламыз деп ойлаған да жоқпын. Аяғында ісіміз ертегідегідей ғажап оңтайланды емес пе? Тырс еткен дыбыс шықты. Сымды қаңғыған снаряд жарықшағы қиып жіберген секілді. Сайтан алғыр. Заевқа енді кімді жіберемін? Бұрында ылғи лып етіп қасымнан табыла қалатын Тимошин бар екен. Ол кезекші байланысшылармен бірге көрші бөлмеде отырған көрінеді. Мен кіріп келгенде бәрі орындарынан атып-атып тұрды. Еріксізден Тимошиннің өзіме боталай қараған көзінен айрықша бір ілтипатты аңғарамын. Ылғи етене жақын тартуынан да күшті ерекше ізет сезінетіндеймін. Жаңа көргендей тұла бойыма қайтадан бір аялап шола қарайтындай. Дәл сол сәтте бұл көз қарастың не айтқысы келіп тұрғанын түсіне қоймадым. Тимошин, атқа мінде, Заевқа қарай құстай ұш, хал-ахуалды білде, кері заула. Құп болады. Бөлмеме оралған соң Панфиловқа телефон соқтым. Жолдас генерал, әзірше анық-қанығын білмеймін, бірақ белгіде де жолымыз болған секілді. Заевтың ротасында ма? Солай ғой, о жақтан не білгеніңіз бар? Дұшпан ротаны қоршай алмапты. Істің қалай өрбігенін нақты түсіне алмадым. Байланыс үзіліп кетті. Ол жалары бар. Мән-жайды әбден анықтаған соң мәлімдеймін. Жаратқан жар болсын. Сізге жаратқан жар болсын, жолдас Момышұлы. Көп ұзамай-ақ бәрі айқындалды. Тимошинді шауып жеткен оны іле-шала Толстунов пен Бозжанов та жедел келіп үлгерді. Сүйінішті хабар әкеле жатқаныңда аяғың жерге тимей кететіні бар емес пе? Заевпен арадағы байланыста қайта орнатылған.
Сонымен Заевқа не бармыз, не жоқпыз деп бұйрық берілмеп пе еді? Әрине, мұндай бұйрық бола ма? Заев шаттана айтатындай, Совет одағының сайып қырандары екінші рота жүргізген ұрысты мен басқарған жоқпын. Заевтың қобалжығаны рас, бірақ мен оны тыйып тастадым. Және оған дымыңды шығармай жат дедім. Міне, барлық бітіргенім осы ғана. Заевтың жауынгерлері өлген адамның кейпіне түсіп, ашық дөңестегі окоптарында тырп етпей жатқан сәтте, немістер осы жотаны айналып жолға шығады. Көпір алдына 8 танкі келіп тоқтапты. Олар аялдап көпірдің миналанбағанын байқауға ниеттенеді. Алдыңғы 3 машинаның танкистері шығып тексеруге де кіріскен. Немістің осынау құрышпен қаптаған техникасына ерген жаяу әскер тізбектеліп алып, бетіне мұз қатқан өзеннен жүгіріп өтеді де, автоматтарын кезеніп, жотаға көтеріле бастайды. Сақтықты да ұмытпай, тал-шілік арасын атқылай жүреді. Ал біздің сарбаздар немістердің қазір үстілерінен түсіп, қырып салатынын көріп, қыбыр етпей жатыр. Жаныңның мұрын ұшына келуі деген осы шығар. Енді 1 минуттен кейін 10 шақты қадам аттасақ, ажал аранына түспекші. Дәл сол мезетте Заев «Алға!» деп ақырып қалғанда сарбаздар бір кісідей атып тұрып, қарсы шабуылға көтеріледі. Бәлкім мұншалықты қияпат, оқыс қимыл осындай сын сәтінде әрбір жүйке талшығы қазір 1 секундта бәрі шешіледі, не тірі қаласың, не өлесің деп шыңғыра ширыққан мезетте ғана жасалатын шығар. Заевтың айқайы, ол берген команда шірене тартқан садақ жебесінің атылуындай әрекет етеді. Немесе анығырағы әбден жиырылған серіппенің жазылу сәтетін. Мұрындығын тартып қаласыз, серіппе жойқын күшпен жазылады. Жазған кезіңізде жұлқып босатқан мұрындық бұйрықты ғана емес, ең бастысы сұрапыл серіппе қуатын мейлінше дәл көрсетерсіз. Өлі жандар ұшып тұрып, алға ұмтылып, жотадан төмен қарай лап қойды. Бұл алапат өрт жалынының бет шарпуымен бірдейді. Мұндайда қаншалықты сақ болғаныңмен, кірпігің күйіп, ақылдан ажырарың айдан анық. Немістер жалт бұрылды. Тіріліп кеткен рота көпірге қарай ұмтылып, жанталаса қашқан жауды жайрата берді. Оққа ұшқан 9 танкисте көпір үстінде жан тапсырды. Өзге танкілер атуға кіріскен, бірақ біздің жауынгерлер өзенге қарай өтіп үлгерген еді. Жағадағы жыраларды сағалаған олар танкіге қарсы гранаталары мен жанғыш бөтелкелерін лақтыра бастады. Жаяу әскерінің қорғауынсыз қалған танкілер жүрген бойларында атқылап шегінуге мәжбүр болды. Заевтың ротасы жүздеген жауды жайпап салды. Бос қалған 3 танкі қолға түсті. Сарбаздар олардың ішіне қуырылған тауық, әйелдердің іш киімін, төплелерін, түрлі мата, басқа да әр қилы бұйымдар тауып алыпты. Біздің қолымызда тағы да 75 мм-лік зеңбірек, 1 тегач және мол снаряд іліккен екен. Сондай-ақ жорықтық радиоаппаратура қондырылған бір жеңіл автокөлік шұңқырға батып қалып қойыпты. Немістер қашып бара жатып, оның моторын жарып үлгеріпті. Дұшпанды серпіп тастап, қардың бетін жауқанымен бояп, мерейі тасыған Заевтың ротасы бұрынғы позициясына бекінген. 12 бөлім. Менің штабым ақыры түгелдей бас қосқанда, кеш түсе бастағанды. Үйдің іші у-шу, саңқылдаған үн әдеттегіден қатты еді. Күлкіден құлақ тұнады. Келіп кірген жеңіс шаттығы бөлмені құлпыртып жібергендей. Бұрын сүреңсіз көрінетін сұп-сұр тұс қағазда ымырт қараңғысына қарамастан күміске матырғандай жалт-жұлт етеді. Матренинадағы олжа бұйымдар, пистолеттер, дүрбілер, шамадандар, бума-бума құжат, сигареттер, кәмпит-сәмпит, шарап жеткізіліп үлгерген. Бұлардың бәрі үстелде, кереует үстінде, терезе алдында, бұрыш-бұрышта үйілі жатыр. Қайта-қайта ашылып жабылған есікте де дамыл жоқ. Хабаршылар,
телефоншылар, күзеттегі сақшы жәрдемшілері, шаруашылық взводының сарбаздары, атшылар рұқсатсыз-ақ бір кіріп бір шығады. Рахимов жүзі албырап нұсқау беріп отыр. Мен ештеңеге араласпай шетте тұрмын. Кеудемді қуаныш кернейді. Бұл күйімді сын сағаттарда өзіммен біте қайнасқан қарулас әріптестерім жақсы түсініп, қоса масайрап жүр. Толстунов елжірей қарап қояды. Баладай жәутеңдеген Бозжановтың да айрықша құрметін аңғарамын. Әлгінде Тимошиннің аялап, сонша ұзақ қараған себебін енді ғана түсінгендеймін. Оның жас жанары, сен ерлік жасадың, деп тұрған екен. Бұрын басқарудың қорқынышы мен командир шаттығын мұншалықты жіті сезініп көрмеппін. Тіпті қуанышым қойныма сыймай, көкірек тұсым аздап ауырып та кеткендей.